сіз қазақ музыка мәдениетінің тарихынан сыр шертетін байса подкастын тыңдап отырсыз подкасты болат өтемұратов қорының қолдауымен бұлбұл студиясы мен, Бұл -бұл мен батырхан шөкенов атындағы қор дайындады 8 сегізінші эпизодын қазақстанға жер аударылған ұлттардың музыка мәдениетіне және олардың халық музыкасының бүгінгі бейнесіне арнауды жөн санадық бұл тақырып бір ғана эпизодпен шектелетіндіктен қазақстандағы поляк және корей диаспораларының музыкасы туралы баяндаймыз жиырмасыншы ғасырда кеңес үкіметінде азаматтар таптық ерекшелігі бойынша яғни ірі жер иеленушілер мәжбүрлі түрде көшірілді сол сияқты тұтас халыққа сенімсіз деген айдар тағылып ұлттық ерекшелігі бойынша да жер аударылды алғашқылардың бірі болып ұлттық ерекшелігі бойынша 1936 жылы поляктар ал 1937 жылы корейлер жер аударылды поляктарды бұрыннан поляктардың бір бөлігі қоныстанып келген батыс украина мен беларусьтен ал корейлерді кеңес одағының қиыр шығыс пен приморьедегі шет аймақтарынан көшірді корейлер бұл жаққа 19 тоғызыншы ғасырдың алпысыншы жылдарынан бастап экономикалық және саяси себептермен қоныстанған еді одан кейінгі жылдары еділ бойын жалаған немістер қырым татарлары қалмақтар шешендер ингуштар ақсқа түріктері гректер қарачайлар күрттер эстондар латыштар және басқа ұлттар күштеп көшірілді Көп орталық азияда орналасқан жер үлкен бірақ халық аз қоныстанған республикаға яғни қазақстанға табан тіреді осылайша өте ауыр жағдайда өмірді қайта бастауына тура келді бірінші мамыр қарсаңында павлодардағы достық үйінде қарбалас басталады оқушылар өздерінің көркемдік және музыкалық жетекшілерімен бірге алдағы өтетін мерекелік кешке дайындық жасайды достық үйінің ғимаратында этномәдени орталықтардың кеңселері орналасқан солардың бірі павлодардық полония поляк бірлестігі полония бірлестігін сонау 90-шы жылдары Павладарда тұратын поляктар құрған Үйім 1996 жылы ресми түрде тіркелген облыстағы поляк мәдениетін сақтап дамытумен айналысатын поляк орталығының тарихы осылай басталды полония поляк диаспорасының атауы Үйімнің жанынан екі халық ұжымы құрылған бірі нартцыз вокалдық хореографиялық ансамблі екіншісі сырены, әйелдер вокалдық тобы полонияның музыкалық жетекшісі марина ершова бірінші мамыр мерекесінде алаңдағы сахнада өзге де ұжымдармен бірге өнер көрсететін нарцис ансамблімен дайындық жасап жатыр. марина ершова 2009 жылы полонияға қалай жұмысқа келгенін еске алды қалада музыкалық жетекші мамандығы бойынша өзге де бос жұмыс орындары болған бірақ марина емельяновна поляк халық ұжымымен жұмыс істеуді таңдапты Өз айтқандай қаны тартқан басқа үйім мүшелері сияқты марина ершованың да бойында поляк қаны бар марина емельяновнаның әкесі украинаның виницкая облысында дүниеге келген бірақ оның отбасы жер аударылмаған олар мұнда тың игеру үшін келген к сожалению өкініштісі әкем өмірден өтіп кетті оған қоса біздің көп әңгімелесуге мүмкіндігіміз болмады ал әкемнің ата анасын яғни әжем мен атамды мүлдем білмеймін өзімнің поляк тегім туралы көп нәрсе айта алмаймын батыс украинадағы бір ауылда тұратындардың жартысына жуығының тегі сметанский екенін білем. менің қыз кезіндегі тегім тегім сметанская Арғы тегімнің поляк екені ресми расталмаған бірақ арғы атам таза поляк еді оның есімі куәлігінде марчин немесе марциан болып жазылған бар білетінім осы ғана жалпы отбасындағылар тамырымызда поляк қанының бар екенін ғана біледі жас кезімізде әкеміз тірі болғанда осы тақырыпты қозғап тереңірек сұрап алуымыз керек еді анам екеуі ажырасқаннан кейін ол ресейге кетіп сонда тұрды сондықтан бұл туралы егжей тегжейлі сұрауға мүмкін болмады Нарциз және сырена ансамбльдері 2000 жылдар құрылған содан бері екі топта өздерін елдегі үздік этникалық ұжымдар ретінде танытып келеді ансамбль концерттерге жиі шығады қазақстан мен алыс жақын шетелдердегі этномәдени фестивальдерде өнер көрсетеді польшаға шығармашылық іс сапармен барып қайтқан репертуарлары тұрмыс салт және діни әндерден бөлек патриоттық әрі заманауи поляк поп музыкасынан тұрады солардың ішінде орындалуы өте күрделі деп саналатын әндердің бірі агинскийдің паланезі немесе отанмен қоштасу әні бұл туындыны поляк композиторы михаил агинский бір мың жеті жүз тоқсан төртінші жылы поляк корольдігі мен литва ұлы князьдігінен кетуге мәжбүр болғанда жазған пе до иынас служя ирунес в так краю марина ершованың сөзінше жергілікті поляктардың арасында поляк халық әндерін бүгінге жеткізушілер жоқ сондықтан олардың репертуары польшада сақталған әндерден құралған оларға поляк тілінің мұғалімі мария Дрон көмектеседі мы берем аранжировки современные народных песен біз халық әндерінің қазіргі өңделген нұсқаларын аламыз бірақ өкініштісі бұл әндерді жазып алатындай оны бүгінге жеткізуші насихаттаушылар жоқ дегенмен достық үйінің біздің поляк орталығының артықшылығы польшадан келген мұғалім поляк тілінен сабақ береді кей тұста мұғалімімізбен ақылдасамыз Әдеті, мы, конечно, мария дронг ханым жеті жылдан бері бізбен бірге жұмыс істейді ол қай мерекеге қандай әнсай сай келетінін айтып кеңес бере алады советовать да на какой допустим тот или иной праздник вот больше подойдет та или иная песня өйткені біз мерекелерді жиі атап өтеміз дегенмен поляктар тойлайтын яғни отқа табынушылық немесе жалпыға ортақ мерекелер анау айтқандай көп емес поляктар көбіне діни мерекелерді тойлайды. Олар өте діндар халық әлбетте ең маңызды мереке рождество мен пасха сондықтан біздің репертуарымызда діни бағыттағы әндер бар жақында пасха күніне орай костелде өнер көрсеттік бізде сондай дәстүр қалып тасқан. Поляк ұлт музыкасы ең көне славян музыкалық мәдениетінің бірі саналады оған бір дауыста ән айту мен ырғақтылық тән поляктың пұтқа табынушылық әндері үлкен қызығушылық тудыратын музыкалық мұра оның жұрнағын қатар тұрмыс салт жырларынан кездестіруге болады поляктардың ежелгі музыкалық аспаптарына ысқырғыш пен сыбызғы қоңыраулар мен әртүрлі соқпалы аспап жатады поляктың ұлттық аспаптарына скрипка мазанка, валынканың бір түрі саналатын дуда лигавка үрмелі аспабы ысқымен ойналатын генсле деген аспап жатады бір қызығы поляктардың алғашқы григориандық хоралдарының алғашқы жинағы яғни рим католик шіркеуінің ерлер қоры орындайтын дәстүрлі литургиялық монодикалық жырлары 11-12 ғасырға жатады бірінші мамыр күні өтетін концертке нарцис ансамблі поляк тіліндегі закохани весни және орыс қазақ тілдеріндегі менің қазақстаным атты екі ән дайындапты ән плюспен яғни аспаптар мен вокалдың алдын ала жазылған дыбысымен орындалады марина емельяновнаның сөзінше алаңда ұйымдастырылатын концерттерінің басым бөлігі осылай өтеді менің ұжымым өте мықты біз әннің минусымен де айта береміз байқауларда да бақсын сынай айтпақшы қараша айында арнайы шақыртумен астанаға барып өнер көрсеткенімізбен мақтанамыз поляк фильмдерінің саундтрегіне қатысты жоба болды бұл польша елшілігі мен астана филармониясының бірлескен жобасы оркестрде концерттің жетекшісі де керемет біз оркестрдің сүйемелдеуімен хэй хей уани патриоттық әнін шырқадық білесіз бе бізде жастар да ересектер де ән айтады ғой олардың қайсысы кәсіби әнші емес сол кезде біз өмірімізде алғаш рет симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен ән шырқадық өте керемет болды жанды дауыста ән айттық шыны керек мұнда жүріп жанды дауыста ән шырқаудан біраз қол үзіп алдық өз басым үнемі жанды дауыста ән айтайық деп қарсы шығам. бірақ көптеген орталықта бұған мүмкіндік жоқ деуге болады нарцис жастар ансамблінің құрамында 12 адам бар олар негізінен жоғары сынып оқушылары мен жергілікті колледждердің студенттері кейбірі поляк университеттеріне оқуға түсуді армандайды ансамбльге поляктар ғана қабылданады деген талап жоқ бастысы музыкаға деген құштарлығы мен қабілеті болса болды 17 жеті жасар ева клауш Нарцисс ұжымында сопрано партиясын орындайды оның әжесі тереза иосифовна поляк ол немересінің поляк ансамблінде ән салатынын білгенде қатты қуанған екен еваның айтуынша әжесі ұлы отан соғысының басында батыс беларусьте дүниеге келген кейін тереза иосифовнаның отбасы қазақстанға тың игеруге келген сол кезде құжатына беларусь деп жазылған екен. мне бір жылдан аса уақыт осы жерге келіп жүрген құрбым 2017 жылы менің әжемнің поляк екенін білді что сөйтіп маған да осында келуге кеңес берді польша туралы поляктардың мәдениеті туралы ештеңе білмейтіндіктен ойлана келе келем деп шештім қайда келе жатқанымды да білмедім маған халық әндерін орындаудың халық биінің қатты ұнағаны мені қызықтырғаны сонша қазір бұл менің өмірімнің бір бөлшегіне айналды это является частью моей жизни богдан иригинде өз отбасының арғы тарихы туралы көп нәрсе білмейді жас шығыттың сөзінше арғы тегінің поляктар екені және олардың жер аударылғаны туралы көп айтылмаған қазақстанда туы әжесі өзінің шығу тегі туралы тек өз әжесі қайтыс болғаннан кейін бірақ білген әжесі көзі тірсінде өз өткен өмірі туралы тіс Но она не рассказывал о масштабах потому что это не распространялось жер аудару әрбір поляктың өміріне бұлыңғы із қалдырды содан да болар әжем осы жағдай туралы тіш жарған жоқ бұл туралы айтылмады ол өз әжесінен өз сұраған кезде әжесі өзінің кім екенін қайдан келгенін тарқатып айтпапты бұл туралы әжесі өмірден өткеннен кейін білді. Сондықтан ұлттық дәстүрлер ұрпақтан ұрпаққа мұра болып қалмады оны біз қазір полонияда ансамбльде біліп жүрміз мұнда бізге бұрын болған дүниелер туралы айтып берді соны қазіргі уақытта қолданып жатырмыз поляк тілін үйрену мен полонияға келу богданға өз отбасының шежіресін тануға поляктардың тарихы мен мәдениетін тереңірек білуге жол ашты сосын музыкада өзін сынап көріп нартсыздың бір мүшесі атану бақыты бұйырды алғаш рет сахнада өнер көрсеткен сәті богданның жадында мәңгілікке сақталады ол елордада симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен жанды дауыста өнер көрсеткен күн еді а сюда я попал совершенно случайно бұл жерге кездейсоқ тап болдым былтыр қыркүйекте поляк буту, мәдениетін зерттеуге кіріскем сөйтіп қазан айында ауқымды шара өтті в октябре масштабное мероприятие астанаға жол түсіп консулдың алдында ән консул... шараға қатысуға шақырту алдық Ой, и меня пригласили принять участие в этом а как раз таки... дәл соның алдында ғана саусағым сынып спорттан біраз уақыт қол үзуге тура келген Дағдырдың жазғаны шығар деп ойлап нарцис ансамблімен бірге астанаға өнер көрсетуге жолға шықтым ұнағаны сонша содан кейін ұжымда қалып қойдым мне понравилось и я остался петь вот поляк диаспорасының поляк мәдениетімен байланысы түрлі қалыпта сақталып келеді екі жылы қазақ ұлттық консерваториясының камералық залына әйгілі поляк композиторы шапеннің есімі берілді алматыда және алматы облысында 1993 жылдан бері венс поляк мәдени орталығы жұмыс істейді елімізде қазақстандағы поляктар одағына біріккен 14 полониялық ұйым бар Байса подкаста, казахстандар Медини, Алюми Тыкшани, Блимбержо Баларха, Колдагурсети, Улату Тимратов, Кормин, Брлисеже Ну что? Здравствуйте, дорогие мои. Здравствуйте. Я очень рад вас видеть. <класс> Последний из Магикан. музыкант владимир шин отыз жылға жуық корея республикасының қазақстандағы елшілігінің ағарту орталығы жанынан құрылған родина кахьян корей халық хорына жетекшілік етіп келеді владимир ильич өзін шыққан тегі корей орыстанған қазақпын дейді ол қарағанды мен балқаштың ортасындағы ақшатау ауылында дүниеге келген оның отбасы қиыр күштеп қоныс моих родителей репрессировали сюда Атанамды осында жер аударған әкем сауатты адам еді сондықтан бас инженер болды содан бері көп уақыт өттіинженером ниса иса не знаю как правильно теперь сказать с тех пор много воды утекло әкем өмірден ерте кетті 57 жасында одан қалдық. Анам үш баланы яғни ағамды апамды және мені алып алматыға көшуге бел байлайды сама решила переехать в алматы когда она решила ехать оставив сол кезде анамның апа жездесі оны жалғыз қалдыруға болмас деп бізде бірге барайық деп бізбен көшуге шешім қабылдайды. сөйтіп екі отбасы болып алматыға көшіп келдік 1957 жылы екі отбасы алматыға көшіп келеді владимир ильичтің анасы надежда константиновна ким балаларының музыкалық білім алғанын қалайды сөйтіп ол алматыға келген бойда күләш байсейітова атындағы музыкалық мектепке өтініш береді дело том что мама была очень музыкальная анам музыкаға қабілетті болды әнді жақсы айтатын аздап гитарада ойнайтын өнері де бар еді әкем де музыкаға жақын болды дастарханның басында қасық шанышқымен үстелді соғып сылдырлаған дыбыстар шығаратын жалпы отбасындағылар музыкант болмаса да музыкадан құр емес алайда үш баланың ішінен бірінші сыныпқа тек қана владимир ильич қабылданып ағасы мен апасының жасы сай келмегендіктен әміре қашаубаев атындағы музыка мектебіне түседі нәтижесінде үшеуі де кәсіби музыкант атанды мектеп бітіргеннен кейін владимир ильич хор дирижері мамандығы бойынша консерваторияға оқуға түседі ол қазақ концертте гүлдер ансамблінде жұмыс істеді варьете тобын басқарды жетпісінші жылдары владимир шинды ұзақ уақыт бойы мангым хван басқарған өзбекстанның политотдел колхозындағы әйгілі ченчун корей ансамблін басқаруға шақырады корей тілінде ченчун жастық шақ дегенді білдіреді владимир ильич осы ансамбльде алты жыл жұмыс істеп қазақстанға қайта оралды одан кейін корей театры мен ариран корей ансамблінде жұмыс істеді владимир ильич хорға вокалистерді алғанда музыкалық не емес алдымен ән айтуға деген құштарлығына қарайды всех приходил я хорға келгендердің бәрін қабылдайтынмын айтқаныңды дәл солай қайталап айта алмаса да ән айтуға ақыласы бар болса болғаны хорға ала беретінмін өйткені ән айтуды үйрете алатынымды білдім оның үстіне корейлердің бәрі монофондар корей әндерінде көп дауыста орындайтын әндер жоқтың қасы көбіне жеке дауыста шырқайды музыкалық білім алғанымның нәтижесінде білімімді пайдаға жаратып екі үш төрт бес алты дауысқа дейін үндесім жасадым хордың алтын уақытында солистердің саны жетпіске дейін жетті қазір хорда 45 беске жуық адам бар хористердің орташа жасы алпыс жетпісте когда начинает тянуться ко мне тогда когда уже уходят на пенсию көбіне қай кезде келет дейсіз бе зейнетке шыққан кезде бәрі де зейнеткерлер зейнетке шықты делік енді не істеу керек осында хор бар деп мен алам екен сұрап көрейінші деп келет. даусын тыңдап <су>... көріп қанеке <İnsan> келіңіз дейміз бар жоғы осы ал жастарды жинау өте қиын Әр өз өзісі бар отбасын асырайтын іспен айналсады. Чосын хананим, чам ча чо сын наехананим дохчусене құдайдың рақымы туралы әндерді әуелі кореше орындадым сосын құдай дұғаларымызды қабыл етеді деп орысшаға аздап аудардым қазір руханиятқа келдім киелі кітапты оқиым. бірақ атынан мұндайды білмеген еді олар тегі ауызша ғибадат ететін бұл александра Кемсеговна сон ол қорға құрбысымен бірге келеді альт партиясын орындайды осында айту менің арманым еді дейді ол александра кимсеговна тамақ өнеркәсібінде жұмыс істеген 40 жыл талдықорғанда тұрып кейін балаларының қасында болу үшін алматыға қонсаударған. аударған александра сонның әжесі мен атасын қазақстанға жер аударған александраның өзі осында дүниеге келген Я как құжатта ұлтым кәріс деп жазылған бірақ корейше бір әріпті де білмейтінмін сондықтан маған немерелерімнің корей әліпбиін үйренуі өте маңызды болды александра кимсеговнаның құрбысы раиса федоровна цхеде ағарту орталығында корей тілін үйреніп халық хорында ән айтады дайындық кезінде құрбылар әртүрлі қатарда отырады яғни александра кимсеговна альттармен ал раиса федоровна сапраналармен бірге раиса федоровна бір жылы тараз қаласында қазақстанға жер аударылған корейлердің отбасында дүниеге келген 1930 жылдары осында жер аударылдық ата анам тауар таситын көлікпен келіпті сосын тараз қаласына орналасқан. Бұл туралы бізге айтты әрине қуғын сүргін жылдарында бізге әлдебір жеңілдіктер берілгені туралы анықтамам болып еді бірақ оны жоғалтып алғандықтан жеңілдікті пайдалана алмаймын отбасымда ешкім корей тілінде сөйлемеді себебі анам корей тілін мүлдем білмейтін корей тілін әкем ғана білді әкеміз көп сөйлемейтін артық ештеңе айтпайтын анам әрине түсінбеді әкем анама үйретуге тырысатын десе де біз орыс тілі болып өстік но мы выросли как русскоязычные бүгінде хордың репертуарында халық әнінен бастап қазіргі әндерді қосқанда көптеген корей әні бар олардың қатарында владимир шиннің топ басшысымен бірге жазған әндері оңтүстік кореялық туындылар бар хордың репертуарында қазақстандағы корей диаспорасында сақталған әндер аз то что у них поется я ол жақта орындалатын әндерді өз нұсқамызға сай өңдедім менде әндердің сондай өңделген нұсқалары да өз мәнерімізге сай өңделген әндердің нұсқалары да бар халық әндерінің бәрі сондай баяу созылыңқы әсіресе патриоттық әндер міне осындай төрттен үш ал мен деп қызықты болу үшін қол соғып шапалақтауға болатындай төртте төрт қылып қайт өңдедім владимир шинның сүйікті әні халық әні ариран бұл әнде корей өнеріне тән табиғат туралы толғаныс бейнеленген ариран сөзі үш мыңнан астам корей әнінде кездеседі бірақ оны қазақшаға аудару мүмкін емес человек не зная языка своего ана тілін білмейтін кісіге қарап сөйлесеңіз де ол сізді түсінбейді бірақ оған ариран деп айтсаңыз, бізде ариран сөзі кездесетін үш жарым мыңға жуық ән бар сондықтан ол сізге қарап жымияды өйткені бұл сөз оған таныс ариран көп мағыналы сөз мысалы кореяда ариран асуы бар ариран деген гүл бар бірақ ариранды аудару есть цветок но чисто вот перевести ариран на русский язык это вот как бұл қазақ әніндегі вот это вот получается ал орыс тілінде труляля ляля траляля вот это труляля траляля ал бізде много песен ариран деген әндер өте көп ариран біздікі былайша айтқанда элита деуге болатын ең танымал әндердің бірі ариран деп аталады песня сама песня называется ариран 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 корейлердің музыкалық мұрасын сақтауға композитор және музыка танушы тэнчу үлкен үлес қосты ол мәскеудегі чайковский атындағы консерваторияны солтүстік корея бағыты бойынша бітірген ол мәскеуден қазақстанға келген қазақстан мен өзбекстандағы көптеген алыс ауылды корейлер тұратын кеңшарлар мен ұжымшарлар аралайды тенчу жинаған мәліметтер корей диаспорасында ұрпақтан ұрпаққа берілетін фольклорлық музыка туралы үш томдыққа енді қазақстанда тұратын диаспоралардың музыка өнері музыка танудың ең аз зерттелген саласы екі жылы білім және ғылым министрлігінің қолдауымен бір топ зерттеуші осы мәселені шешіп қазақстандағы этникалық топтардың музыка мәдениетін зерттеуге қатысты үлкен жобаны қолға алды екі жыл бойы сара күзембай айнұр қастуғанова бақыт тұрмағамбетова Зүлфия қасымова қадиша дамулаева наргиз хинков Айтпаева және гүлмира мұсағұлова сияқты авторлар экспедицияға шығып әнді жеткізушілермен және кәсіби музыканттармен кездесіп сақталған ән үлгілерін нотаға түсірді 2014 жылы жұмыс нәтижесі қазақстан халқының музыка өнері ұжымдық монографиясында жарияланды ал 2017 жылы оның жалғасы жарық көрді бір өкініштісі ресурстардың соның ішінде адами ресурстың шектеулігіне байланысты жоба қазақстанда тұратын барлық этникалық топтың музыкалық мұрасын зерттей алмады жобада бар болғаны жеті зерттеуші болды сондықтан олар ең алдымен халық шығармаларын сақтап қана қоймай сонымен бірге кәсіби музыкасы орындаушылары мен композиторлары этникалық топтардың музыка өнерін зерттеді қазақстанда тұратын этникалық топтардың музыкалық мұрасын зерттеу туралы жобаның жетекшісі профессор гүлмира мұсағұлова айтып берді искусство и музыкальная культура это лицо нации да фольклор нет музыка өнері мен фольклор ұлттың бет бейнесі екені бәрімізге мәлім тарихы мәдениеті әсіресе музыка мәдениеті жоқ халық болмайды. Қазақстанда өмір сүретін этникалық топтар қиссаларда эпостарда лирикалық жырларда бейнеленген тарихты халық ауыз әдебиетінің үлгілерін сақтап ұрпақтан ұрпаққа жеткізуді өздерінің бұлжымас міндеті санайды которая различных рассказах в эпосе лирических каких то поэмах да ұлттарға өз дәстүрін сақтап ұрпаққа жеткізу маңызды. Меніңше бұл маңызды процесс азас тіпті шетелде тұратын қазақтар да түркі мәдениетіне ортақ және қазақтың төл салт дәстүрін сақтап мерекелерді атап өтеді. Өкініштісі өздерінің тарихи отанымен байланыста болмағандықтан көптеген этнос өз түп тамырынан айырылған біз соның бәрін байқадық гүлмира жақсыбекқызы жоба аясында бірнеше диаспораның музыка мәдениетін соның ішінде корея диаспорасының музыкасы туралы қалам тербеді оның сөзінше корей мәдениеті мен өнері қазақстанда жақсы сақталып жақсы таныстырылған кәсіби музыка индустриясы шоғырланған алматы сияқты ірі қалада ғана емес аймақтарда да солай это основатель қазақстандағы кәсіби корей музыкасының негізін қалаушы тэн чу түрлі туындылар жазған композитор оның ішінде симфониялық поэмалар симфониялар камералық музыка да бар ал стриготский пактың шығармашылығы корей ұлттық музыкасын еуропалық музыка, музыка жанрымен байланыстырады соединяет соединяет да элементы и национальной корейской музыки и все это облащено в такие в жанры европейской музыки и вот этот синтез синтез, он как бы ярко проявляется в самых различных произведениях. Триготский пак – жанр жанрдағы эстрада андерінің авторы. Оларда корей манеры айқын байқалады. Ауэны ауэзды, метро орғақ. появляется екпін тұрғысынан өзіндік ерекшелікке ие да ну это мелодии очень распевные да они имеют свою характеристику свою индивидуальную характеристику да в метроритмическом плане да в интонационном плане жақында ған, дүниеден өткен корей композиторы яков ханның шығармашылығы да үлкен қызығушылық тудырады корейский композитор недавно ушедший из жизни его композитор сұхбаттарында әңгімелерінде өз материалдарымен ноталарымен жазбаларымен бөліскен и сам композитор в интервью в беседах с ним охотно делился материалом во первых во вторых нотным материалом это очень важно были аудиозаписи так как его произведение очень часто исполняются өмірінің соңғы жылдарында композитор корей фольклорлық материалдарын жинақтап На этийской неделе умствует корея, да, энциклопедия сажар корда. И вышла энциклопедия, она увидела свет в Корее, увидела свет энциклопедия, она очень обширна, и все материалы и обработки народных песен, да, мотив, мотивов, они все нашли место вот в данной в данной энциклопедии. Яков Хан. Он... композитор Хан, композитор, этнотекстуэндлард, автора на болганджок. сондай ақ ол тамаша дирижер және орындаушы еді ол негізін салған джаз бэнд үлкен танымалдыққа ие болды профессордың сөзінше диаспоралардың музыка дәстүрі ел тарихы мен өнерінің маңызды бөлігі болғандықтан қазақстандағы музыка мәдениетінің алуан түрлілігін зерттеу және нотаға түсіру өте маңызды сонымен қатар өзге этникалық топтардың мәдениетімен танысу адамдарды біріктіріп халық бірлігін нығайтуға септігін тигізеді өмірден өткен корифейлердің әртүрлі этностың ақсақалдарының әңгімелерін тыңдап көзімізге жас келді әрбір халықтың бастан өткерген қасіреті әлбетте оның музыкасында фольклорында менталитетінде өмір сүру салтында көрініс тапты музыке да в их фольклоре и в их как в бы в менталитете в жизненном укладе біздің осы уақытқа дейін білгеніміз тек бергі жақ еді до того времени да это была лишь как бы поверхность этностардың музыкасын тыңдап отырып ондағы қайғы қасіреттің тереңдігі философиялық негіздің тұңғиығы таң қалдырдытрагедиос глубина такого философского начала и важно ақпаратты ақсақалдары көзі тірісінде өзге этностың шығармашылығын зерттеуді жалғастыру маңызды олар шалғай ауылдарда тұрады оларды іздеп табу керек их нужно искать на них нужно выходить это очень кропотливая работа белгілі бір этностың тарихы жазылған ноталарды ешкім қолыңызға әкеліп бермейді бұл бейнетке толы еңбек өте күрделі жұмыс Біз бұл жұмысқа 5 жылымызды арнап, бар жоғы екі кітап жарыққа шығардық. Мүмкін 15-20 әдептісті ғана зерттеген болармыз. Бұл өте аз көрсеткіш. Себебі Қазақстанда 126-дан астам ұлт өкілі өмір сүреді. Осы топтаманы жалғастырып, зерттелмеген нәт шығармашылығын зерттеуіміз керек. Раз, два, три уони уани манованы дети не однапоненка сіз ғасырда қазақстанға жер аударылған халықтардың музыкалық мәдениеті туралы эпизодты тыңдадыңыз келесі эпизодта өткен ғасырдың елуінші жетпісінші жылдарында қазақ кеңес киносына жазылған музыка туралы сөз қозғаймыз байса подкастын дайындауға атсалысқандар подкасттың редакторы және продюсері айсұлу тойшыбекова қазақ тілді мәтіндердің редакторы кәмшат әбдірайым подкасттың қазақ тіліндегі редакторы айкүміс сексенбаева ғылыми кеңесші раушан жұманиязова дыбыс режиссері Дауд жантасов композитор эмиль досов әкімші анель хасенқызы мұқаба дизайнері гүлдана тауасар баяндаушылар айғаным рамазан және айсұлу тойшыбекова дыбыстаушы сәлім балғазин мәтіндерді қазақ тіліне аударған фридрих шегіртке